Өскемендегі саяжайлардың аумағы дронмен бақылана бастады. Ұшатын және бейнетаспаға түсіретін шағын аппарат арқылы инспекторлар қоқысты өртегенде қауіпсіздік талаптарын сақтамай жатқандарды бірден көреді. Алғашқы рейд кезінде квадрокоптердің көмегімен ережені елемеген екі тұрғынды анықтады. Қалалық төтенше жағдайлар басқармасының өкілдері оларға қатысты әкімшілік хаттама толтырды. Мамандар дронды іздеу құтқару жұмыстары кезінде де пайдаланбақшы.